Балаңыз жазда ағылшын тілін ұмытып қалмасын десеңіз, оған мына бес қызықты мультфильмді қосып қойыңыз. Wild Kratts: ағалы інілі екі кейіпкер жануарлар әлемін таныстырады. Бұл мультфильмнен жаңа сөздер мен қызықты фактілерді оңай үйренуге болады. Martha Speaks: Марта деген ит сөйлей алады және сөздер үйретеді. Әр сериясы әртүрлі қызықты оқиғалардан тұрады. The Berenstain Bears: қарапайым отбасы оқиғалары, отбасылық құндылықтар мен қарапайым сөйлемдері көп. Do you mind if I make a suggestion? How about pizza? Pizza! Everyone loves pizza. Clifford the Big Red Dog: үлкен қызыл ит пен оның иесі Эмилидің достығы туралы. Балаларға мейірімді болуды үйретеді. Emily Elizabeth, I'm working at the library today. Evan is going to watch you while I'm gone. Wow, look at that. Ал соңғы мультфильм — Arthur. Мектеп өмірі, достық, күнделікті жағдайлар туралы мультфильм. Ал осы мультфильмдердің барлығын Ютубтан табуға болады. Балаңыз көріп отырып, ағылшын үйренсін. May have a point.